Негізі ораза ұстаудың рухани һәм денсаулыққа да пайдасы өте көп. Рухани пайдаларының бірі адам баласын сабырлыққа, төзімділікке тәрбиелейді. Жалпы мұсылман қоғамында осы Рамазан айында қылмыс азаятыны белгілі. Себебі осы айда мұсылман адам өзін және өзгелерді жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыяды. Нәпсісін тізгіндейді, мейірімді, кешірімді болады. Енді оразаның бұл адам баласына пайдасы өте зор. Біріншіден Алла Тағала исламда 5 парыз берген. Бірінші кәлима шахадат болса, екінші намаз оқу, үшінші қасиетті Рамазан айында ораза ұстау, төртінші зекет беру, бесінші қажылыққа бару. Бірінші Алла Тағалаға иман келтіргеннен кейін қалған төрті өзі бөлік-бөлік құлшылық ғибадат болып есептеледі. Біз көп жағдайда осындай сұрақтардың арасында көп естейміз. Егер намаз оқымаса, оразасы қабыл емес деген көп сұрақтарды естейміз. Негізі бұл дұрыс айтылған сөз емес. Өйткені намаз оқыса адамдар бар, ораза ұстамайтын адамдар бар. Өйткені денсаулығы келмейді. Зекет те бермейді. Өйткені жағдайы жоқ, қажылыққа да бармайды. Сонда біз оның намазын қабыл емес деп айта алмаймыз ғой. Рамазан айында жастардың, әсіресе мектеп оқушыларының ораза ұстауына қатысты мәселелер туындап жатады. Ұстаздар оқушылардың түнде ұйықтамай, сабақта қалғып мүлгіп отыратындарынан арызылықтарын білдіріп, әлеу желіде түрлі посттар салады. Жалпы ислам дінінде осы тақырыпқа қатысты не айтылғанын имамнан сұрап білдік. Ең бірінші балаға кім жауапты? Ата-анасы жауапты. Үйдегі солай ғой. Егер ата-анасы мұсылман болып, оларға үйрету мақсатында ғана ұстаңдар деп атса, ол болады. Бірақ оны мәжбүрлеп ұстату дұрыс емес. Олар ұстамаса да ешқандай бір оған жаза немесе күнә ешқандай жазылмайды. Балиғат жасқа толмағандықтан. Енді бұл жерде жас балалардың ұстауы оларға күнә болып жазылмайды ғой. Міндетті емес, сауап емес, сауап, бірақ міндетті емес. Оларға не жағынан зиян? Ол жаққа оларға білім алу жағынан зиян. Солай ғой. Сол үшін ал білім алу міндетті, парыз. Сол үшін оған білім алу керек пе, немесе ораза ұстау керек пе деген кезде оған білім алу бірінші парыз болады. Семей шаһарының тұрғындары Рамазан айы жайлы не ойлайды? Семейліктер ораза тұтқан адамға қойылатын талаптар жайлы біледі ме деген сұрақтарға жауап іздедік. Қала тұрғындарына осы тақырыпқа байланысты микрофон ұсындық. Я өзім ораза ұстаймын, әрине дұрыс қой, ол жағынан, бір жағынан өзіңде жаман нәрселерден тиылып, бір жағынан ораза көбінесе айтады ғой ғалымдарымызда, азаға пайдалы деп. Ораза жалпы кешірім айы дейді ғой, бүкіл жер шарындағы мұсылмандар үшін ортақ бір өте бір игі әрекет деп айта аламын. Ал енді оқушылардың ораза ұстауына келетін болсам, өз басым қарсымын. Өйткені қанша айтқанмен жас ағза, оның өсіп дамуы үшін оған күнделікті шу уақыт тамақ ішіп тұру қажет деп ойлаймын. Оқушылар ұстауға болмайды, өйткені мен медицина қызметкерімін бұрынғы. Өйткені өсіп келе жатқан организмге ол керек жоқ. Оразаның қадір қасиетін білетін жасқа жеткенде ұстау керек. Ораза тұтқан адам белгілі бір іс-әрекеттерден тыйылу керектігі белгілі. Қоғамда адамның оразасын бұзатын дүниелер жайлы сан түрлі пікір бар. Абай Құнанбайұлы атындағы мешіттің наиб имамы осы тақырыпқа да тоқталды. Оразаны бұзбайды, егер ол ұмытып ішіп қойса суды, немесе тамақ ішіп әбден тойып алды, әбден тойып алғаннан кейін оның ораза екені есіне түсті, оның оразасы бұзылған жоқ. Немесе су ішіп атып есіне түсті, ей, мен оразамын ғой деп есіне түскен уақыттан бастап ол сол суын тоқтату керек ішуін. Егер де ол ішуін әйтеуір бұзылып қойды деп ары қарай іше берсе, онда сол күнгі оның оразасы бұзылды. Рамазан айында адам баласы бойындағы жаман қасиеттермен күресіп, жақсыға ұмтылады, өзін өзі тәрбиелейді. Имам қазір мешітке баратын жастардың саны едәуір көбейгенін айтып отыр. Бұл қуантарлық жағдай, дейді Ерлан Омаров. Рүстем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.